Сәлем балалар, көңіл күйлерің қалай? Сендермен бірге шәкірт онлайн мектебі және мен қазақ тіл пәні мұғалімі Нұргүл Әсет қызы. Балалар, бүгін сендердің көңіл күйлерің қалай? Өте жақсы. Балалар, біз бүгінгі сабақты өтпес бұрын өткен тақырыпты есімізге түсіріп алайық. Өткен сабақта біз қандай тақырып өттік? Өте жақсы. Ал біз грамматикадан нені өттік? Дұрыс, етістіктің жүктелуі. Яғни мен барайын, сіз барыңыз, сен бар, ол барсын. Біз өткен сабақта етістіктің жүктелуін өткен болатымыз. Яғни мен, сен, сіз, ол. Біз, сендер, сіздер, олар деп етістіктің жекеше және көпше жүктелуін өткен болатымыз. Кәнекей соны есімізге бір түсіріп алайық. Жекеше жүктелуі. Мен барайын, сен бар, сіз барыңыз, ол барсын. Көпше жүктелуі. Біз барамыз, сендер барасыңдар, сіздер барасыздар, олар барады. Өткен сабақты еске түсіріп алған болсақ, біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз әдепті бала. Әдепті бала дегеніміз кім? Және сіздер оны қалай түсінесіздер? Өте жақсы. Олай болса, оқулығымызға назар аударып, 43-ші беттегі бірінші жаттығуға назар аударайық. Бірінші жаттығуда сөйлемдерді оқы, талқыла. Балалардың әрекеті дұрыс па? Оларға қандай қасиет тән екенін айт. Суреттерге назар аударайық. Бірінші сурет. Мен бүгін кезекшімін. Мектепке ерте келдім. Мен бүгін нашар баға алдым. Қазір анама шындықты айтамын. Мына кәмпитті екіге бөліп беріңізші, ағама берейін. Келесі. Апа, сіз маған артық ақша бердіңіз, оны сізге қайтарайын. Бізге 4 сөйлем берілген. Осы 4 сөйлемді жеке-жеке талдап кетейік. Мен бүгін кезекшімін, мектепке ерте келдім. Бұл қандай қасиетке жатады? Жарайсың. Жауапкершілік, яғни ол өзінің кезекші екенін және мектепке ерте келіп, мектепте кезекшілікті атқару керек екенін өзіндік жауапкершілікті түсініп тұр. Келесі. Мен бүгін нашар баға алдым. Қазір анама шындықты айтамын. Шыншылдық. Әрқашан, қандай жағдай болсын, біз анамыздан, әке-шешемізден ештеңе жасырмауымыз керек. Шыншыл болуымыз керек. Ешқашан өтірік айтпауымыз керек. Үшінші, мына кәмпитті екіге бөліп беріңізші, ағама берейін. Жақсы, яғни бұл бөлісіп, өзінің жандағы ағасына қамқор болу, яғни бір-бірін сыйлау. Келесі, апа, сіз маған артық ақша бердіңіз, оны сізге қайтарайын. Бұл баланың адалдығы. Яғни артық ақша түсті ме, соны анасына кері қайтарып беріп жатыр. Негізі енді өздері бұлай ойласаңыздар, көп адамдар кейде мамаларына, аналарына артық ақшаны қайтармай жатады. Оданша солай артылып қалған ақшаны қайтарып, анаңыздан сұрап алған жөн болады. Келесі, бізге мәтін берілді. Мәтінді тыңда, не туралы екенін айт. Мәтінге ат қой. Қандай жақсы қасиеттер туралы айтылды. Енді мәтінді мұқият тыңдайық. Көрші баланың аты Нұрбек. Біз оны Ұшақ дейміз. Ол адал, шыншыл, мейірімді, әсіресе тіл алғыш бала. Мінезі, міне, өзі де келе жатыр. Нұрбек, қайдан келесің? Дулаттың добына апарып бердім. Жарайсың. Қолыңдағы не? Дулаттың ағасы кәмпит берді. Маған да берші. Әрине, міне ал. Кеттік, екеуміз бірге велосипед тебейік. Кешір, анам ренжіп қалады. Тез келемін деп уәде беріп едім. Керісінше мен кеттім. Айтпақшы, уәдеңде тұру жақсы қасиет, жігіт екенсің. Сіздерге мәтін ұнады ма? Өте жақсы. Мәтінге қандай тақырып қояр едіңіздер?
жақсы, Нұрбек, немесе уәдеде тұру, нағыз азамат деген мәтінге ат қойсақ болады екен. Олай болса, осы жерде азамат деген ол уәдесінде тұратын, ақылды, білімді, жомарт адамды азамат деп атайды екен. Келесі тапсырма бізде дәптермен жұмыс. Бүгінгі күн ретін жазып, 3-ші жаттығуды орындаймыз. Бізге кесте берілген, яғни Нұрбекті сипаттауымыз керек. Нұрбек қандай бала? Үлгіге қарап жазамыз. Нұрбек адал бала. Өйткені ол анасына берген уәдесінде тұрды. Яғни ол анасына ерте келемін деп уәде берді, және ол жолда өзінің жұмыстарын бітіріп келген соң ойнап кеткен жоқ. Уәдесі есінде, яғни ол адал бала. Нұрбек қандай бала? Адал. Тағы Нұрбек қандай бала екенін дәптерлеріңізге жаза кетіңіздер. Сіздерге осы тапсырманы орындауға 1 минут уақыт беремін. Уақыт кетті. Балалар, тапсырманы орындадыңыздар ма? Мен сіздердің Нұрбектің жақсы қасиеттерін тізіп жазғандарыңызға сенімдімін. Енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Нұрбекке жазылған хатты оқы, толықтыр. Дәл қазір осы дәптермен жұмыс арқылы жазатын боламыз. Нұрбекке жазылған хатты оқиық, соң керекті жерге тиісті сөзді өздеріңіз қоясыздар. Нұрбек, сен дұрыс дедің, мен сені оқушы деп білемін. Дұрыс, ешқашан өтірік айтпау керек. Үнемі шындықты айт. Мен сені сыйлаймын. Осы сөйлемді көшіріп, көп нүктенің орнына тиісті сөзді қойып жазамыз. Тапсырманы орындауға сіздерге 1 минут уақыт берілді. Балалар, тапсырманы дұрыс орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса бізде келесі ереже беріпті, яғни есте сақтайық дейді. Кәнеки, бәріміз сол кестеге назар аударайықшы. Бізде кестеде егер сөздің соңғы дыбысы Т, П, Қ, К, Ш, С дыбыстармен аяқталса, па, пе жалғауы жалғанады, яғни айтпа, кеспе. З әрпімен аяқталса, ба, бе жалғауы жалғанады. Жазба, сүзбе. А, Е, У, Р, Л, И дыбысымен аяқталатын болса, ма, ме жалғауы жалғанады екен, яғни қима, берме. Сіздер бұл кестеге нақты назар аударып отырыңыздар. Біз осы кестемен жұмыс жасай отырып,
біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыздан бөлек қандай тақырыпты, қандай яғни сөз табы ма, жоқ әлде басқасы ма, соны білетін боламыз. Назар аударайық. Мен өтірік айтпайын. Мен жауапсыз болмайын. Сен өтірік айтпа. Сен жауапсыз болма. Осы екі сөйлемде не байқадыңыздар? Жақсы, дұрыс айтасыздар. Яғни, сен өтірік айтпа, бұйрық беріп тұр, ал мен өтірік айтпайын деп ол өзіне серт беріп тұр, яғни өзіне уәде беріп тұр. Сіз өтірік айтпаңыз, сіз жауапсыз болмаңыз. Ол өтірік айтпасын, ол жауапсыз болмасын. Ал енді осы толы оққан кезде сіздер нені байқадыңыздар? Демек, етістіктің жүктелуі болып тұр. Мен өтірік айтпайын, сен өтірік айтпа, сіз өтірік айтпаңыз, ол өтірік айтпасын. Байқасаңыз, мен дегенде ұйын жалғауы, сен дегенде па, сіз дегенде ыңыз, ол дегенде сын қосымшалары жалғанып тұр. Сіздер, яғни осы кестелермен жұмыс жасай отырып, біз бүгін болымды және болымсыз етістікпен танысатын боламыз. Болымды және болымсыз етістік туралы сіздерге видео дайындадым. Соған назар аударыңыздар. Соның ережесімен танысыңыздар. Видеоға назар аударайық. Болымды және болымсыз етістіктер. Етістіктің түбірлері болатын және болуға тиіс нақты іс-әрекетті білдіретіндігін мысалдармен дәлелдеу. Қимыл мен іс-әрекеттің болуын, жүзеге асу реңкін білдіретін етістіктер, болымды етістіктер. Мысалы, алдым, сөйледі, айтты, қолданамын, бер. Ал іс-әрекеттің, амалдың жүзеге аспайтындығын білдіретін етістіктер болымсыз етістіктер деп аталады. Есімдер тобында да қарсы мәнді сөздер кездеседі. Мысалы, жақсы, жақсы емес, адам, адам емес, он емес. Ал етістіктегі болымсыздық ұғымы сәл өзгеше болып келеді. Сонда оның қандай айырмасы болады? Етістіктің түбірі бұйрық райдың екінші жағындағы анайы түрі. Ол болуға тиісті болатын нақты істі білдіреді. Мысалы, іш, бар, отыр, же. Бұндай сөздерге негізгі түбірлер де жатады. Мысалы, айналдыр, мінгес, аудар, оқыт. Басқа сөз табынан жасалғандарда осы топқа жатады. Мысалы, кешік, жаңар, кеңей. Бұл сөздер түрлі қосымшалар қосылу арқылы түрленіп, іс-әрекеттің жүзеге асуын білдіріп жатады. Ал болымсыз етістік қалай туады? Осы жоғарыда айтқан үш текті етістіктерге ма, ме, ба, бе, па, пе қосымшалары жалғанып барып, болымсыз етістік жасайды. Мысалы, ішпе, жеме, аударма, ойнама. Бұл жұрнақтар тікелей етістіктің түбір тұлғасына жалғанады. Мысалы, оқымаған, айтпайсыз, келмесе. Ал күрделі етістіктерге негізгі мағыналы сөзге жұрнақ жалғанады. Мысалы, сөйлемей жүр, келмесе игі еді, айтпай қойды. Бұл жұрнақтар сұраулық шылауларға ұқсайды, бірақ шылау бөлек жазылады да, бұл түбірге қосылады. Сұраулық шылаудың мағынасы мен болымсыздық етістіктің мағынасы екі басқа емес пе? Сен дұрыс айтасың.
Шылаудың өзіндік мағынасы бар, ал болымсыздық етістіктің мағынасы өз алдына. Сондықтан шылау бөлек жазылып, сұраулық мағына беріп. Балалар, видеоны көрдік па? Сіздерге болымды және болымсыз етістіктің не екені түсінікті болды ма? Өте жақсы. Яғни болымды етістік дегеніміз іс-әрекеттің болуын, алға қарай іске асуын білдірсе, болымсыз етістік іс-әрекеттің болмауын білдіреді. Яғни болымды етістікке сабақ айт, өлең жатта, биле, ойна деген сияқтылар болса, болымсыз етістікке кітапты жыртпа, ойнама, шуылдама деген сөздер қолданады екенбіз. Яғни болымсыз етістіктің жалғаулары ме, пе, те жалғаулары. Мысалы, бүгін сен кітапты жыртпа. Бұл болымсыз етістік. Сен кітапты оқы. Ол болымды етістік болып табылады. Келесі жаттығу, 4-ші жаттығуға назар аударыңыздар. Сөйлемдегі сөздерді дұрыс ретімен жаз. Мысалы, сабақта бұл тәртіпті. Оның дұрыс үлгісі сабақта тәртіпті бол. Бұл қандай етістік болады? Дұрыс айтасың, болымды етістік. Келесі сөйлемдерді дәл осылай ретімен қойып, дәптерімізге көшіріп жазамыз. Сіздерге тапсырманы орындауға 1 минут уақыт беріледі. Тапсырманы орындаған болсаңыздар, сіздерге бүгінгі сабақ түсінікті болса, үй тапсырмасын жазып алыңыздар. Үй тапсырмасына сіздер болымды және болымсыз етістіктерге сөйлем құрастырамыз. Болымды етістікке 5 сөйлем, болымсыз етістікке 5 сөйлем құрастырып, тапсырманы орындап, маған жіберіңіздер. Мен міндетті түрде сіздің тапсырмаларыңызды қарап, сіздерге кері байланыс жасайтын боламын. Сонымен балалар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.